біздің елімізде де бір сондай бір мәжілістер өткен, оны интернет беттерінен де көруге болады. Қарасаңыз басында намаз оқиды, Құран оқиды, артынан зікірдің абзалдығы жайында бір-екі уағыз айтылады. Бір кезден кейін қарасаңыз бағана зікір жасаймыз деп жиналады да, сонымен басталады әлгінде бағана бірден басын, бірде төмен, бірде жоғары, былай бір кезден кейін қарасаңыз ана жер, яғни зікір мәжіліс емес, Аллаху әлем қандай мәжіліс екендігін. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته иншааллах алла субханала тағаланың қалауымен имам әл харис әл мухасиби рахмаһуллахтың рисалат әл мустаршидин кітабын оқуды ары қарай жалғастырамыз. Біз өткен дәрісімізде уәдим зикраллахи тааля тәнәл құрба, яғни әрдайым алланы зікір етуде бол, аллаға жақын боласың деген имамның сөзіне келіп, зікірдің пайдалары жайында, зікірден біз қандай өзімізге пайда аламыз, қандай сауап аламыз, қандай жақсылықтарға қол жеткіземіз, сол мәселелерге тоқталған болатынбыз. Және одан кейін осы сөздің сөзге түсінік беруде, шарх беруде шейх Абдул-Фаттах Абу Ғудда рахмаһулла зікірде шайх алу, зікірді бағанағы тұрып алып, айналып жасау, осы мәселелерге ол кісі тоқталған. Және біз жиналып, бағанағы тұрып алып, айналып, бір әуенмен, бір сөз айтылған кезде бәрі бірге еңкейіп, бәрі бірге тұрып жасау, бұның дұрыс емес екендігі жайында сөз бастадық. Және имамдарымыздың сөзіне келіп тоқтаған болатынбыз. Одан алдын біз жамағатпен зікір жасау, зікір жасаған кезде дауыстың шығуы бұл сүннетке қайшы емес, керісінше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетінде оған дәлел бар екендігін келтірдік. Бірақ ол әлгіндей тұрып, секіріп, айқайлап, бақырып соны зікір деп атауға ешқандай дәлел болмайды. Оған ешқандай дәлел болмайды. Қазір иншалла соған қатысты имамдарымыздың сөзін оқимыз. Имам Абу Исхақ аш-Шатиби рахмаһуллах, бұл кісі үлкен Малики мазхабының ғалымдарынан Муафақат, И'тисам секілді өте пайдалы кітаптары бар. Сол И'тисам кітабында тыйым салынған, шариғат рұқсат етпеген зікір мәжілістеріне қатысты былай дейді. Кейбір адамдар жайында фахараджу ани сиратил мустақим, ол адамдар Алланың тура жолынан шығып кетті дейді. إلى أن يجتمع ويقرأ أحدهم شيئا من القرآن يكون حسن الصوت طيب النغمة جيد التلحين تشبه قراءته الغناء المذموم. ол адамдар жиналып алады, жиналғаннан кейін біреуі арасынан шығып Құран оқып бастайды, дауысы өте әдемі болады, тәлхин дейді, тәлхин яғни артығымен созып оқу, оның қырағаты шариғатымыз қайтарған өлеңнің түріне ұқсайды дейді. Кейін олар ثم يقولون تعالوا نذكر الله وكلندерін жиналыңдар алланы зікір етейік деп айтады деді. Яғни қазіргі таңда біздің елімізде де бір сондай бір мәжілістер өткен, оны интернет беттерінен де көруге болады. Қарасаңыз басында намаз оқиды, Құран оқиды, артынан зікірдің абзалдығы жайында бір-екі уағыз айтылады. Бір кезден кейін қарасаңыз бағана зікір жасаймыз деп жиналады да, сонымен басталады әлгінде бағанағы бірден басын, бірде төмен, бірде жоғары, былай бір кезден кейін қарасаңыз ана жер, яғни зікір мәжіліс емес, Аллаху әлем қандай мәжіліс екендігін. Бұл кісі сондай жағдайды сипаттап беріп айтады.
تعالوا نذكر الله كلن در الله ذكر تيكتد فيرفعون أصواتهم يمشون ذلك الذكر مداولة داوستارن كتير بستيد جهني بنا جنالب عينالب جرد ديدا طائفة في جهة وطائفة في جهة أخرى برطب برجخطة يكنش برطب يكنش جخطة على صوت واحد يشبه الغناء برداوست من بارلغ بنا خورمين ولنجي خصات بتربايتات ديدا ويزعمون أن هذا من مجالس الذكر المندوب إليها جانья وسا بيعن بارمز شاخرگان بيعن بارمز شخص کردن ذکر مجلس ده ولیت دیده و کذبو جانья بولار البته جالگانای تو دیده. فإنّه لو كان حقاً لكان السلف الصالح وأولى بإدراكه وفهمه والعمل به. یکر سولار نگایت بجات خان عقیقت شندق بولگاندا ونا بزدن علّنگا سلف ازگ سلف غالم دارمز یه برنش ول بستگن بولاره ده ونا تسنجن بولاره دیده. جانья بيعن بارمز صلّى الله عليه وسلم حديث جاب عائشة نمزدان روايته لدى إمام بخاري رحمه الله روايته تب كتاب العيدين يك عيد كتابنده عائشة نمزدان سوزك لدى دخل أبو بكر وعندي جاريتان من جوار الأنصار أبو بكر يغني رضي الله عنه وزنعك الشين ديت بجتر بزنين يجي كرب كلدى منن جانم ده يك جاس قصد ربارد أنصار لارن قصدارن تغنيان екеуі өлең айтып жатыр дейді. Уалейсата бимуғанниятайын, бірақ екеуі өлең айтушылардан емес дейді. Осының шархында имам ибн Хаджар ал-Асқалани рахимахуллах Фатхал-Бари кітабын 2-ші том 368-ші бетінде айтады. Қал аль-Қуртуби, имам Қуртуби айтты дейді. Уал мухаддис Абу-л-Аббас Ахмад Умар шейхул-Қуртуби сахиб-ут-тафсир. Яғни, осы ол тафсир аль-Джами аль-Ахкам аль-Құран атты тафсир кітабы кітабын жазған тағы да басқа да көптеген кітаптары бар. Ол имам Әл-Қуртуби айтты дейді. Қаулуха лейсата бимуғанниятайн, ай лейсата мимман яърифу аль-гина кама яърифу аль-муғанниату аль-маъруфату бидзалик, ва хаза мин Аишата радиаллаху анха тахаррузун ан аль-гина аль-муътади инда аль-муштахирина бих, ва хуа аллази юхаррику ас-сакин ва йабъасу аль-камин. Айша анамыз менің жанымда екі қыз өлең айтып жатыр еді, бірақ олар өлең айтушылардан емес деген сөзіне қатысты айтады. Айша анамыз бұл сөзімен сақтанып жатыр дейді. Яғни, олар былай өлең сияқты қылып бір сөздерді айтқанымен, әлгі адамдардың арасында өлең деген кезде түсінілетін мағынадағы адамның шахуатын қоздыратын, адамға түрлі ой салатын ондай өлең айтатындардан емес деп сақтанып жатыр дейді. وهذا النوع ين ألقين دي أدم غوي صلاتن بركيرمت أديم داوس بين أدم نو شهواتن قصدراتن بلاتن بولسا وإذا كان هذا وهذا النوع إذا كان في شعر فيه وصف محاسن النساء والخمر وغيرهما من الأمور المحرمة لا يختلف في تحريمه ين دبندا يولين من شندي أيلدن ديني بتم صفات طلب كليتن بولسا عرق مجلس دي رأيت لاتن بولسا مختلاتن بولسا وندا бұндай өлеңнің харам екенінде ешқандай ықтилаф жоқ дейді. Кейін имам Қуртуби рахимахулла айтады. Бұны имам ибн Хаджар ал-Асқалани Фатхал-Бари кітабында келтіріп жатыр. Қал ва амма мабтадаъатуху суфийяту фи залик фамин қабили ма ла юхталафу фи тахрими. Ал енді софлардың шығарып алғаны осы мәселедегі бұның да харам екендігінде ықтилаф жоқ дейді. Бұл жерде софлар деген кезде әлбетте имам Қуртуби рахимахулла барлық сопылықты айтып жатқан жоқ, себебі ол кісінің тафсир кітабын қарайтын болсаңыз, біз қазір тафсирден сабақ беруді бастадық. Мен сол өтіп жатқан тафсир сабағымда имам Қуртуби рахимахуллахтың тафсир кітабында негізге алып отырмын. Сонда кез келген аятты қарайтын болсаңыз, кез келген аятта мағынасын келтіргеннен кейін осы аятқа қатысты сопыл ғалымдары былай деді, мына аятқа қатысты сопыл ғалымдары былай деді деп, яғни ол кісі оларды негізге алып, солардың тафсирлерін келтіреді. Ал бірақ бұл дегеніміз енді барлығы бірдей дұрыс деген сөз емес, себебі өкінішке орай сопылық білімінде де шектен шығып адасып кеткендері де болды. Солар жайында айтып жатыр. Олардың істеп жатқан ісінде ісінің дұрыс емес екендігінде ешқандай ықтилаф жоқ деді. Лакиннан нуфуса шахуаниятта ғалабат ала кәсири мимман юнсабу илал хайр. Бірақ өкінішке орай ізгі адам деп қарастырылып жатқан кейбір адамдардың да нәпсінде шахуаты күшейіп, шахуаты басып кетті олардың нәпсісінде дейді. Хатта лақад захарат мин кәсири минхум фаалатул маджанини вас-субиян
Және сол себепті олардың көбінен ақыл есі орнында болмаған немесе жас балалардың ісі байқалды деді. حتى رقصوا بحركات متطابقة وتقطيعات متلاحقة وانتهت تواقح بقوم منهم إلى أن جعلوها من باب القرب وصالح الأعمال وأن ذلك يثمر سني الأحوال. جني ولاردن يغني ولار أخلي سوورن دبل مغان جني جاس بالاردن استنستيدا بيليب تر الحركة ترمين және әлгінде хормен бір әуенде иілі бір әуенде тұрып осындай нәрселерді олар істеді дейді. Және соншалықты артық кеткендіктері осы жасап жатқан істерін олар Аллаға жақындататын ізгі амалдардан деп есептеп, бұл істеріміз бізді сондай жақсы күйге, жақсы жағдайға жеткізеді деп айтты дейді. وهذا على التحقيق من آثار الزندقة. Бірақ шынына келетін болсақ, бұл адасушылықтың белгісінен وَقَوْلُ أَهْلِ الْمَخْرَفَةِ وَاللَّهُ الْمُسْتَعَانِ және бұл адасушылардың сөзі Алла Тағала бізді одан сақтасын дейді. Имам Ибн Хаджар ас-Қалани рахимахуллах артынша айтады. وَيَنْبَغِي أَنْ يُعْكَسَ مُرَادُهُمْ وَيُقْرَأَ وَيُثْمِرُ سَيِّئَ الْأَحْوَالِ عِوَضَ سَنِيَّ الْأَحْوَالِ. Әлгі сол шариғат рұқсат етпеген зікірді жасап жатқан адамдар сөз айтты ғой. Олар «Юсмиру сәниел әхуал» деді. Яғни біздің осы зікірлеріміз бізді жақсы жағдайға жеткізеді деген кезде, бұл кісі сон «сәни» деген «жақсы» деген араб тіліндегі сөз, соны орнын ауыстыруымыз керек дейді. «Сәй» яғни «жаман» жағдайға жеткізеді, бізді жамандық қалып барат деп оны оқуымыз керек дейді. Бұны айтып жатқан имам Ибн Хаджар ас-Қалани рахмахуллах. Имам Әл-Қади Ияд рахмахуллах, бұл кісі де үлкен әхлі сүннан имамдарынан. Аяд ибн Муса, сол кісі Тәртибул Мәдарик кітабында имам Мәлік рахимахуллахтың тарихына тоқталған кезде мына оқиғаны риуаят етеді. Қалат тинниси айтты дейді. Күнна айда Мәлік ва асхабуху хаула. Имам Мәлік алдында болдық, шәкірттер жанында бірге болды. Сонда әхлу насибин деген жерден келген бір кісі келіп мынандай сұрақ қойды дейді. عندنا قوم يقال لهم الصوفية يأكلون كثيرا ثم يأخذون في القصائد ثم يقومون فيرقصون. بізде өздерін соплармыз деп атайтын сондай бір кісілер бар. Олар көп жейді, кейін отырып алып өлең айтады, кейін тұрып билейді деп сұрақ қойды. Осының үкімі қалай деп. فقال مالك أصبيان هم. Сонда имам Мәлік рахимахуллах олар не жас балалар ма деді. قال لا жоқ деді. قال أما جنين هم. Олар ақыл есінен адасқандар ма деген кезде قال لا هم قوم مشايخ جوغ олар бағана مشايخ деп аталатын кісілер деді. وغير ذلك عقلاء ақыл иелер деді. فقال مالك ما سمعت ان احد من اهل الاسلام يفعل هذا. Ислам иелерінен ешкімнің бұлай істегенін, бұлай істепті дегенді мен естіген емеспін деді. Сонда сол кісі айтты деді. بل ياكلون ثم يقومون ويرقصون دوائب ويلطم بعضهم راسه وبعضهم وجهه. Енді тұрып олар билейді деді. Билеп және біреулері өзінің басын ұрады, біреулері жүзін ұра бастайды деді. فضحك مالك ثم قام فدخل منزله. Имам Мәлік сол жерде күлді де тұрып орнынан үйіне кіріп кетті. فقال اصحاب مالك للرجل. Сонда имам Мәліктің шәкірттері ана кісіге айтты. لقد كنت يا هذا شؤما على صاحبنا لقد جالسناه نيفا وثلاثين سنة ما رأيناه ضحك إلا في هذا اليوم. Сен мен біздің ұстазымызға бір фитна болдың ғой. Біз ол кісінің алдында отырғанымызға 30 жыл болды. Осы уақытқа дейін бұлай күлгенін естіген емеспіз деді. Осыны тағы да екінші риуаятында имам Әл-Халлал келтіреді. Ол жерде олардың тағы бір сипатын келтіреді. Ялбасуна фавахира сиабил Яман. Яғни сондай қымбат киімдерді киет деді. Ваяфалуна каза ва каза. Және мынандай тірліктерді істейді деді. Сонда имам Мәлік ава муслимуна хум олар мұсылман ба деп сұрады. Жоқ де жоқ, я мұсылмандар деген кезде фадахика хатта сталқа. Имам Мәлік күлген кезде, яғни мына шалқайды деді. Сонша қатты күлгенінен шалқайды. Сонда жанында отырғандар айтты деді. Субханалла, сен осы жағдайды, осы оқиғаны айтқанға дейін имам Мәлік ешқашан бүйтіп мәжілісте күлген емес деп жанындағы шәкірттері таң қалды деді. Имам Қортуби рахмахуллах Әл-Джами'а ли ахкамил Құран атты кітабында, яғни тафсирінде
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم شناي الله إيمان كيلتر جندير الله ذكر يتلس جريكتر يلجريد وإذا توليت عليهم آياته زادتهم إيمانا الله نغيات تروخلات بولسا أولارد إيمان دار أرتاد وعلى ربهم يتوكلون رب لارنا توكلتي دي انجزد وصى آيات تفسير دي بلاي دي دي. وصف الله تعالى المؤمنين في هذه الآية بالخوف والوجل عند ذكره وذلك لقوة إيمانهم ومراعاتهم لربهم وكأنهم بين يديه الله تعالى مؤمن درد بلايات جريكتر يلجريد الله دان قرخات دب سيبات تبجاتر بلده بلسا ولارن إيماننن كشتلغنين أر دائم اللهن بخلاب اللهن كورب ترغانن بخلاب ترغان سيزنگендіктерінен олар өздерін اللهن алдындағыдай сезінет деді. ونظير هذه الآية وصغن أخصص تغدى آيات الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله ذكرت لسي الله يسكي ألناتن بولسا ولارن جريكتر يلجريد ديген آيات تغدى بر آيات كيلترد جاني وتطمئن قلوبهم بذكر الله الله ذكرت ومن جريكتر تنشتق تابادا ديген آياتتر يعني بولار بربرن أخصص آياتتر ديدا فهذا يرجع إلى كمال المعرفة وثقة القلب بول адамның білімінің толықтығына және жүрегінің сенімінің мықтылығына қайтатын нәрсе дейді. Яғни адамның білімі мықты болатын болса, Алланы дұрыс танитын болса, жүрегіндегі иманы мықты болатын болса, ол адам Алланың аяттары оқылған кезде, Алла зікір етілген кезде әлбетте жүрегі елжірейді, ол адамның көзінен жас шығады. Алла субхана ва тааля Құран Кәрімде айтты дейді: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله أي تسكن نفوسهم من حيث اليقين إلى الله وإن كانوا يخافون الله يعني ولار الله دان قرخاد الله دان قرخومين برغي الله غادغن يقين دير مختبول غندقتان دا الله ذكرت الجنجز دي جريكتير تنشتق تبات دي فهذه حالة العارفين بالله من يوسشنا يا الله نتان غندردن جغدايا الخائفين من سطوته وعقوبته شنا يا الله دن قرقندردن الله نن جزسنا قرقندردن خلا لا كما يفعله جهال العوام عوام والمبتدعة الطغام من الزعيق والزائر ومن النهاق الذي يشبه نهاق الحمير بولاردن جغدايا الجالب عوام دردن شنين بيدغتش شكتين شقندردن ісі секілді емес деді. Яғни Алланы танығандардың халі мынау, ал адасқандардың халі олардың істейтіні айқайлау, бақыру, шақыру, есек секілді аңырау дейді. فَيُقَالُ لِمَنْ تَعَاطَى ذَلِكَ وَزَعَمَ أَنَّ ذَلِكَ وَجْدٌ وَخُشُوعٌ осылай істеп, әлгінде бағана айқайлап, бақырып, шақырып, секіріп, құлап, аузынан көбігі ағып, соны зікір деп, міне осы уәжид, хушу, осы Алладан қорыққандықтан деген адамға айтылады деді. لم تبلغ أن تساوي حال الرسول ولا حال أصحابه في المعرفة بالله والخوف منه والتعظيم لجلاله ومع ذلك فكانت حالهم عند المواعظ الفهم عن الله والبكاء خوفا من الله. Сен қанша әрекет жасасаң да пайғамбарымыздың сахабалардың деңгейіне жете алмайсың Алланы тануда, Алладан қорқуда, Алланы ұлықтауда. Сондай бола тұра олардың халі Алла зікір етілген кезде, Алла еске алынған кезде олардың халі түсіну және Алладан қорқып жылау еді деді. وَلِذَلِكَ وَصَفَ اللَّهُ أَحْوَالَ أَهْلِ الْمَعْرِفَةِ عِنْدَ سَمَاعِ ذِكْرِهِ وَتِلَاوَةِ كِتَابِهِ сол үшінде Алла тағала шынайы Алланы танығандарды кітабында былай сипаттады. Олар Алланың зікірін естіген кезде, Алланың кітабы тілауат етілген кезде وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق олар елшіге түсірілген нәрсені естіген кезде көздерінен жас шыққанын көресің. يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين اي ربم біз иман келтірдік бізді шахидтермен бірге жаз солармен бірге ет деп айтады. Міне осы олардың жағдай осылай дейді. فهذا وصف حالهم وحكاية مقالهم ولم يكن كذلك فليس على هديهم كمде кім осындай жағдайда болмаса осы жолда болмаса ولا على طريقتهم яғни кімде кім солардың жолында жағдайында болмаса онда ол шынында да солардың артынан ерушілерден емес деді. فمن كان مستنا فليستن بهم кім біреудің артынан ергісі келсе солардың артынан ерсін деді.
ومن تعاطى أحوال المجانين والجنون فهو من أخصهم حالا. Ал енді кімде-кім әлгі жындылардың тірлігін істейтін болса, ол өте төменгі дәрежедегі адамдардан. والجنون فنون, ақмақтық түр-түрлі көп түрі ақмақтықтың болады деді. وروى مسلم عن أنس بن مالك, إمام مسلم رحمه الله أنس بن مالك رضي الله عنه دان رواية التا, أن الناس سألوا النبي صلى الله عليه وسلم حتى أحفوه في المسألة. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بر كنا عدم در آتو المسألة سراب أرتغ من سراب جبير ده. فخرج ذات يوم پیغمبر صلى الله عليه وسلم بر كنا شخطده فصعد المنبر فقال سألوني من برغ شغب بلاي ديدا منين سرانغدر لا تسألوني عن شيء إلا بينته لكم ما دمت في مقام هذا. ني سرانغدر دا من وص ورنم دا يكين من سندرن أرالارن دا يكين من سرختارنغا جواب بيرب سرختارن دا جواب بين قانخترامن ديد. فلما سمع ذلك القوم أرموا ورهبوا أن يكون بين يدي أمر قد حضر. وص سوز دي سينجز دي صحابة الله برناسي بول قلد ما پیغمبارمزدن ажал жақындап қалды ма, не болып қалды, неге бұлай бізге айтып жатыр деп қорқып кетті деді. Қала Анас, Анас бен Малик радиаллаху анху айтады, фаджаалту алтафиту ямина ва шибала, мен сол кезде оң жағыма сол жағыма қарадым деді. Фаиза куллу инсанин лафин расаху фи саубихи ябки, адамдарды көрдім, мана киімімен бүркеніп алып басын жауып алып жылап жатқанын көрдім деді. Сөйтіп хадисте риуайт етеді. Және осы оқиғаны имам Термизи рахмаһуллах тағы да риуаят етеді. Әл Арбад ибн Сария радиаллаху анхудан, уазана расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллама уазатан балиғатан зарафат минха аль-уюн ва джилат минха аль-қулуб. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам бізге сондай үгіт насихат жасады бір күні. Ол үгіт насихаттан жүректер елжіреп, көздер жасаурады. Осы риуаятты келтіретті имам قرطبه ايتاد ولم يقل زعقنا ولا رقصنا ولا زفنا ولا قمنا. صحابалар бұл жерде жүректеріміз елжіреді, көздеріміз жасаурады деп айтып жатыр, тұрып секірді, құладық, аунадық деп жатқан жоқ деді. Яғни ана алла зікір етілген кезде, алланың аяттары оқылған кезде олар әлгіндей әрекеттерді жасамайды. Сол үшін де яғни арнайы тұрып сол нәрселерді жасау бұл дінімізде қайтарылған және ол Аллан адамды Аллаға жақын ететін зікірдің түрі емес. Ал енді Құранды оқып жатқан кезде немесе зікір етіліп жатқан кезде адамның бір орында отырып қатты шаршап қалмауы үшін теңселіп отыруы, бұны ғұламаларымыз егер өзіне жеңілдету мақсатында болатын болса бұған рұқсат береді. Бұны әсіресе мынау Құран жаттап жүрген адамдар жақсы біледі. 3-4 сағат, 5-6 сағат Құран оқып отырған кезде адам сәл былай теңселіп отырмаса, Құранды оқып жатқан кезде бір жерде қимылдамай отыру адамға ауыр тиеді. Сол үшін де жеңілдету мақсатында болатын болса, Құран оқып жатқан кезде ол рұқсат етіледі. Бұған қатысты мынау зікірдің дінімізде рұқсат етілген түрлеріне де тыйым салып тастайтын сәләфи бауырларымыздың шейхтарының бірі шейх Мұхаммад ибн Салих аль-Усаймин, ол кісінің де рұқсат деген фәтуасы бар. Әлбетте бұл ол кісілерге қатысты әңгіме. Шейх Абдул-Фаттах Абу-Ғудда рахмаһуллаһ айтады, فليت أولئك الذاكرين وهم يقولون إن هذه الحركات الموزونة مباحة أو لا تخرج عن المباح فليتهم إن لم يخضعوا لأقوال الأئمة الناهية المحرمة لتلك الحركات اعتبروا أقوالهم في النهي عنها والتحريم لها تقوم بها شبهة في حل فعلها والتلبس بها فتركوها تنزها وابتعادا عما قال العلماء فيه حرام. صلايش ذكر جسيتندر الجندي أين ألب سيكرب шайх алып зікір жасайтындар осы әрекеттерін бұл мубах, яғни шариғат тікелей өзі харам салған істерден емес деп айтады. Солай айтушылар мына имамдардың сөзіне құлақ асқанда болар еді деді. Мына имамдар оны харам деп есептеп жатыр. Бұлардың сөзін алмаған күннің өзінде де бұл істің
мубах екендігінде ешқандай күмән жоқтығында шубха пайда болады. Себебі мынанша ғұламалар оны харам деп тұр деді. Ең болмағанда шубха бар ғой бұл істе деп соны тастаса дұрысырақ болар еді деді. Фасуфийу кама арафуху, себебі шынайы Алладан қорыққан сопы, мән етеваққа шубухат, ойатруку бағдал мубахат, хашиет әл-укуғы фил макрухат. Ол шубхалардан ұзақ болатын, кейбір мубах болған амалдарды, макрух, жек көрілген жаман амалдарға түсіп қалмау үшін тастайтын адам дейді. Яғни шынайы сопы бұл кейбір мубах болған істерді, және күмәнді болған істерді тастайтын адам. Сахабалардан да келеді. Біз 70 түрлі мубахтың түрлерін тастайтын едік, харамға түсіп қалмау үшін дейді. Яғни, жалпы, авам халқының деңгейінен көтеріліп, сол арнай сипаттарға ие болған, Алланың жолына түскен адамдардың қатарында болғысы келетін адам, бұл шубхалардан да сақ болуы керек. Фиқ бабында да бізде мысалы, Ханафи мазабында қарастырылады. Дәрет алған кезде, бірінші бетті жуып, кейін қолды шынтаққа дейін жуып, кейін басқа масих тарту, кейін барып аяқты жуып, яғни осы рет-ретімен жасау, парыз ба, немесе парыз емес пе деген мәселені қарастырады. Сол кезде біздің мазхаб бойынша ол парыз болып есептелмейді, ол дәреттің сүннеттерінен. Одан кейін тағы да мысалы, әйеліне, немесе басқа бір әйелге қолы тиіп кететін болса, дәреті бұзылады ма деген мәселеде біздің мазхабта бұзылмайды. Бірақ фиқ кітаптарында осы нәрселер кімде кім әйелін ұстап қоятын болса, немесе тағы да басқа жағдайларда дәретті алғаны дұрыс ихтилафтан шығу үшін дейді. Ол біздің мазхабта былай делінгенмен басқа мазхабтарда мынандай пікір бар. Сол үшін де, яғни дәретінде ешқандай күмән болмауы үшін, ешқандай ихтилаф болмауы үшін сол істерді істеп қойдың ба, дәрет алғаның дұрыс дейді. Бұнымен, яғни күмәннен шығуды бізге ғұламаларымыз үйретіп жатыр. Шейх Абдул-Фаттах Абу-Ғудда айтып жатыр. Мынанша ғұлама харам деп тұр. Сен ол ғұламаның сөзін алмасаң да енді сенің мубах деген сөзіңмен мына жақта ғұламалардың сөзі екеуі бір-біріне қарама-қайшы келді. Бір мәселеде ихтилаф туындады ма, онда шубха пайда болды. Сен енді шынайы сопымын десең, неге онда шубхалы болған нәрсені тастамайсың деді. Себебі ешқандай ғалым айтқан жоқ. Сен зікір кезінде шайқалып теңселмесең, тұрып отырмасаң, бұл зікірің дұрыс емес деп ешқандай ғалым айтқан емес. Ешқандай ғалым айтпаса, бұл ешқандай бір парыз іс болмаса, керісінше оған ешқандай дәлел болмаса, яғни солай істеуге рұқсат деген дәлел болмаса, енді тікелей тура солай істеуге болмайды деген дәлел болмаса да, олар айтқандай, бірақ мынанша ғұламаның барлығы харам деп тұрған кезде бұл мәселе шубхалы мәселеге айналды. Ондай болса, шубхалы нәрсені адам тастауы керек. Фасуфийу кама арафуху ман йатаваққа шубухат ва йатруку бағдал мубахат хашиятал укуғы фил макрухат фадлан анил мухаррамат. Себебі шынайы сопы ғұламаларымыз таныстырғандай, ол шубхаларды тастайтын, кейбір мубахтарды тастайтын адам не үшін? Харам былай тұрсын, макрухқа түсіп қалмау үшін деді. Харамға түсіп қалу басқа мәселе, харамға емес, макрухқа түсіп қалмайын деп, мубах болған, шубхалы болған нәрсені тастайтын адам дейді. Валлаху л-хади лиман истахда. Алла субхана ва тааля кім хидаятты сұраса, соны хидаятқа бастайды дейді. Және Шейх Абдул-Фаттах Абу-Ғудда рахмахулла, имам Абу Абдиллах ибн ат-Туби ас-Сиқилли Әхлі сүнна имамдарынан сол кісінің мынандай сөздерін келтіреді. Өлең шумақтарымен келтірген. Бұны имам Әл-Аймад Әл-Асфахани рахмахуллах Харидатил Қасыр кітабында келтіреді. Лейса тасауфу лубса суфи тарқауху вала букаака инғаннал муғаннуна. Тасауф, сопылық, бұл әлгі мақтадан болған киімді киіп, соны тесіп алу емес, және әнші әншірқаса жылау емес. Уала сияхун, уала рақсын, уала тарабун, уала тағашин, кәән қадсырта мәжнуна. Және жында адамға ұқсап, айқайлау, билеу, тарап деген, яғни бір экстаз, бір сондай бір халге түсу, есіңнен танып қалу емес дейді. Бәлі тасауфу ән тасфуа біла кәдарин, ва тәтбәл хаққа, ва л-Құрана, ва д-дина. Шынайы тасауф, шынайы сопылық,
бұл жан дүниенің тазаруы, ақиқатқа, Құранға, дінге еруің. وأن ترى خائفا لله ذا ندم على ذنوبك طول الدهر محزونا جني أر دائم الله دان قرقان خالدي كنالارن شن وكنجين أر دائم قيغرغان خالدي كورنون وس شناية تصوف ديدا يند بول جرد تغبر من دائما سيليغ تختال كتورك كيد آدم الله نذكر يتوترغان جزد الله سبحانه وتعالى ونن جريغن أشسا кейде оған бір келіп жатқан Алладан келіп жатқан бір ерекше бір жағдайды жүрегі көтере алмастан ол адамның өзі әтейі істеместен құлап қалуы, есінен танып қалуы бұл адамның шамасынан тыс дүние болып есептеледі. Алла субханаһу ва тааля адамға шамасынан тыс нәрсені жүктемейді. Ол үшін сол жағдай үшін сұралмайды. Және кейде сондай жағдайға түскен кезде бір ерекше жағдайға түседі, оның аузынан кейбір сөздер шығады, ондай сөздер ғұламаларымыз алынбайды дейді. Бұған қатысты Ибн Таймия рахимахуллахтың да сөзі бар. Ол кісінің Мәжмуул Фатава кітабының 11-ші томы Китабы Тасауф дейді, яғни арнайы сопылыққа арналған кітап. Өкінішке орай, мына біздің сәләфи бауырларымыз ол кітапты жоқ секілді көреді. Егер оқитын болса, соның ішінде жазылған мәселені көретін болса, олардың басқа мұсылмандармен арасында түсіністіктің қалыптасуына көп септігін тигізер еді. Сол жерде Ибн Таймия рахимахулла сондай жағдайды айтып береді. Яғни кейде адам зікір еткен кезде бір сондай жағдайға түседі, өзін ерекше халде сезінеді, сол жағдайды көтер алмастан есінен танып қалуы мүмкін, немесе өзін бақылауда ұстай алмайды, оның аузынан бір сөздер шығады, ол жағдайда ол үзірлі дейді. Және оған Муса алейхиссаламның жағдайын мысалға келтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхиссалам жағдайы бұл ең күшті жағдай дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхиссалам сонда бір ерекше халде болатын, Исра Миғраж кешесінде болды, бірақ есінен танып қалған жоқ, тек қана бағана жүрегінде ерекше әсерде болды деді. Муса алейхиссалам жағдайын келтіреді. Муса алейхиссалам: «Ей Раббым, мені көрсет» деді. Раббым өзіңді көрсет деді. Сол жерде وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا Алла субханаһу ва тааля өзінің нұрын түсірген кезде Муса алейхиссалам соны көтере алмай құлап қалды, есінен танып қалды деп Құранда келеді. Яғни ондай жағдайда болады деп сол жерде айтып береді. Сол үшін де кейде мысалы кейбір ғалымдардан, кейбір адамдардан түсініксіз бір сөздер шыққан кезде оны ғұламаларымыз, яғни сондай халде шығатын сөз, ол сөзі үшін ол жауапты емес деді. Егер оның шамасынан тыс дүние болатын болса, бұндай жағдай болуы әбден мүмкін. Яғни бұл жалпы зікірге қатысты ғұламаларымыздың пікірі, ғұламаларымыздың сөзі. Имам Әл-Харис Әл-Мухасиби рахимахуллах ары қарай сөзін жалғастырып айтады. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جلساء الله يوم القيامة الخاضعون المتواضعون الخائفون الذاكرون الله كثيرا الله سبحانه وتعالى من يرتين برگه بولاتندار олар аллаға бойысынғандар кішпейілдер қорыққандар алланы көп зікір еткендер деді شيخ عبد الفتاح ابو غدا رحمه الله артынша айтады هذا الحديث لم اجده فيما رجعت اليه من المراجع الحديثيه فالله اعلم به мен іздеп көрген кітаптардың ішінде хадис кітаптардың ішінде бұндай хадиске іздестірмедім, бұл хадистің жағдайын бір Алла біледі дейді. Бұндай хадис бар ма жоқ па дейді. Яғни біз жалпы бұл кітапты бастаған кезде бұл кітаптың немесе Әл-Хадис Әл-Мухасибидің кейбір сынға ұшыраған жерлерінен әлсіз хадистерді келтіруі. Бұл хадисті Шейх Әбдул-Фатах бұғыда таба алмадым дейді. Имам Ибн Раджаб Әл-Хамбали рахимахуллах өзінің Имам Науави рахимахуллахтың 40 хадисіне тағы да 10 хадис қосып шарықтаған керемет кітабы бар. Сол кітабында осы хадистерге, жалпы білімге қатысты, Алланы зікір етуге қатысты хадистерге мынандай түсініктеме береді. «Иза марартум би риядыл жаннати фартау, қалу ва ма риядыл жанна, қала хилақу зікір». Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламнан белгілі хадисте пайғамбарымыз айтты дейді. Егер зікір мәжілісін жанынан өтетін болсаңдар, соған қосылыңдар. Риядыл жанна,
جنت باخشالارن جنن اوتسيندر كرندر جنت باخشالارنن بناغ جيمس جيندر ديگه معنا دا كيلگن سوز جنت باخشالارن ني دگينگيزده پيغمبر صلى الله عليه وسلم حلق وذكر ذكر مجلستير ديدي سوغان قاتست айтат ابن مسعود رضي الله عنه وصح حديث ذكر تلسا بلاي ديتن ديت اما اني لا اعني القصاص ولكن حلق الفقه من мен отырып алып адамдарға әртүрлі қисса әңгіме айтып беретін адамдарды мақсат етпеймін бұл хадистен. Бұл хилақул фиқ, яғни фиқ мәжілістері деп ол кісі айтқан. Анас ибн Малик радиллаху анхудан да осылай осындай сөз риуайет етіледі. Муаз ибн Джабал радиллаху анхуге өлім сәті келген кезде ол кісі мынандай сөздерді айтқан еді. Өлім, сен қош келдің. Өлім келген кезде өкінген адам құтылушылардан болмайды. Ей Раббым, егер сен білсең деді. Яғни сен анық білесің, мен бұл дүниеде аққан өзендер үшін және жемісі бар ағаштар үшін өмір сүруді қалаған жоқпын. Мен бұл дүниеде түндер тұрып, түнмен күресіп құлшылық жасау үшін, күндізбен күресіп ораза тұту үшін және зікір мәжілістерінде бана тығылысып отыру үшін өмір сүруді жақсы көрдім деген сөздерді айтқан. Әбу Мусал Ашари радиаллаху анху бірде Умар радиаллаху анхуге келеді. Құптан намазынан кейін Умар радиаллаху анху мәжа әбік, не үшін келдің деді? Сенімен сөйлесуге келдің деді. Осындай уақытта ма деген кезде бұл фиқ мәжілісі дейді. Сонда Умар радиаллаху анху Әбу Мусал Ашаримен бірге отырады, екеуі ұзағынан отырып, білім ізденеді. Содан кейін Әбу Мусал Ашари Ас-салату я амир аль-муминин, намаз оқиық деген кезде Умар радиаллаху анху инна фи салах, біз намазда болдық қой деген сөзді айтқан. Бұны имам Абдур-Раззақ және имам Ибн Аби Шайбалар өздерінің хадис кітаптарында келтіреді. Яғни олар хилақу зикр деген кезде зікір мәжілістері деген сөзден мақсат немесе мағыналарының бірі бұл білім мәжілістері деп түсіндірген. Ата Әл-Хурасани бұл табиғин ғалымдардан ол кісі айтқан, зікір мәжілістері халал харам мәжілісі, қалай сатып аласың, қалай сатасың, қалай ораза тұтасың, қалай намаз оқисың, қалай үйленесің, қалай талақ бересің, қалай қажылық жасайсың және осыған ұқсас мәселелер міне осы зікір мәжілістерінен деген сөзді айтқан. Имам Абу Сауар Әл-Адауи бірде осындай білім мәжілісінде отырады. Сонда бір араларынан жас жігіт шығып, субханалла альхамдулилла деп айтыңдар деді. Сонда имам Абу Сауар ашуланып, біз сонда не істеп отырық деді. Яғни білім үйреніп отырған кезде осылай айтып, сонда біз не істеп отырық деген сөзді айтқан. Бұны имам Ахмад Зухуд кітабында келтіреді. Имам Дарими өзінің сунанында білімнің және ғалымның абзалдығы деген бап келтіреді. Сол бапта Уахб ибн Мунаббих табиин ғалымнан келтіріп айтады. Мәжлисун ютаназау фихи аль-илму ахаббу илайя мин қадрихи салатан лаалла ахадахум йасмау аль-калимата фаянтафиу биха санатан ау ма бақия мин умрихи. Білім мәселелері қарастырылған мәжіліс мен үшін соның мөлшеріндегі намаздан жақсырақ дейді. Ол мәжілісте бір адам бір сөзді естіп, онымен бір жыл немесе бүкіл өмірінде пайда алар деген. Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анхуден келетін сөз бар, ад-дирасату салах, білім алу бұл намаз деген. Бұны имам ибн Абдалбар Джамиу баян аль-илм ва фадли кітабында келтірген. Имам ибн Раджаб ары қарай айтады: "Ва мин мажалиси зикри айда", Алланың зікір ету мәжілістерінен мәжалисул илми аллати юзкару фиха тафсирул Құран, Құран тафсир етілген мәжілістерде, ва турва фиха суннату расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүннеті риуайат етілген мәжілістерде, ва юалламу фиха аль-фиху фид-дин, фиқ үйретілген мәжілістер, бұның барлығы зікір мәжілістерінен дейді. Ва мажалисуху афдал мин мажалиси зикриллахи бит-тасбихи ват-тахмиди ват-такбир. Және бұндай білім мәжілістері тәсбих, бана субханалла, альхамдулилла, аллаху акбар деп тек қана отыру мәжілістерінен абзал дейді. Лианнаха даиратун байна фарди айнин ва ау фарди кифая ва зикрул муджарраду татауун махд. Себебі бұл білім мәжілісінде қарастырылатын мәселелер фард айн немесе фард кифая мәселелерінің арасында. Осы екеуінің біреуі деді. Яғни мысалы фиқ мәселесін қарастырған кезде, фиқ мәселесінде
әрбір адамға фард айын болған мәселелер бар. Намазға қатысты мәселелер әрбір адамға фард айын. Сауда-саттық мәселесі қаралып жатса, онда базарда жүрген сол сауда-саттықта жүрген адамға ол фард айын болып есептеледі. Сол өзінің саласындағы мәселелерді білу. Сол үшін де Умар радиаллаху анху біреу базарға түсетін болса, рибаның үкімі тағы да шариғат тыйым салған саудалардың үкімін білмейінше оны базарға жібермес еді. Ол білместен Алла қайтарған сауданың түрімен айналысып қоюы мүмкін. Сол үшін де ол білім мәжілісінде қарастырылған мәселелер фард айн немесе фард кифая мәселелер. Ал жай зікір бұл мустахаб мәндуб болған тірлік болып есептеледі. والمراد بهذا أن مجالس الذكر لا تختص بالمجالس التي يذكر فيها اسم الله بالتسبيح والتكبير والتحميد ونحو. إمام ابن رجب айтады. Яғни бұл сөздерден мақсат зікір мәжілісі деген ол тек қана отырып алып Алланы зікір ету мәжілісімен шектелмейді дейді. Білім мәжілістері де зікірге кіреді. بل تشمل ما ذكر فيه أمر الله ونهيه. Қайсы бір мәжілісте Алланың бұйрықтары, қайтарулары зікір етілсе, халалуху ва хараму, халал еткен, харам еткен мәселелер зікірлетін болса, ва ма юхиббуху ва ярда, нені жақсы көреді, неге разы болады, сол мәселелер зікір етілсе, бұның барлығы зікір мәжілісінен дейді. Фа иннаху руббама кана хаза зікру анфаа мин залик. Және осы зікір жай субханалла алхамдулла деуден пайдалы болуы мүмкін дейді. Лианна маарифатал халали вал харами ваджибатун фил джумла аля кулли муслим бихасаб ма яталлақу бихи фи залик. Себебі халал харамды білу сол адамның жағдайына қарай фард айн немесе фард кифая болады дейді. Ал тілмен зікір ету көп жағдайда ол мустахаб мандуб болып есептеледі. Егер намаздың ішіндегі зікір болса, ол уәжіп болуы мүмкін дейді. Ал Алланың бұйрықтарын білу, Алланың нені жақсы көретіндігін, неге разы болатындығын, нені жек көретіндігін білу, бұл әрбір сол мәселеге тап болған адамға қатысты парыз болып есептеледі. Сол үшін де білім алу әрбір мұсылманға парыз деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан риуаят етілген дейді. Осымен имам ибн Раджаб аль-Хамбали рахимахуллахтың сөзі бітеді. Яғни жалпы зікір мәжілісі бұл әлхамдулилла, субханалла, аллаху акбар тағы да басқа зікірлерді айту, сонымен бірге фиқты үйрену, сонымен бірге тәфсирді үйрену, сонымен бірге хадисті үйрену, бұның барлығы зікір мәжілісі болып есептеледі. Және бұл мәжілістердегі пайда жай тек қана тәсбих хамд айтудан пайдалы болуы әбден ықтимал. Және сондай ақ зікір мәжілісінде зікірдің әдебі сақталуы керек. Адамның ана секіруі, айқайлауы, жатып тұруы бұл дініміз рұқсат еткен зікір болып табылмайды. Алла нәсіп етсе, алдыңғы дәрістерімізде иншалла имамымыздың сөздерін ары қарай үйренетін боламыз. Алла субханалла тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді, амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханака ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайка.